құрметті көрермендер, бұл «Мен чемпион» бағдарламасы. Бүгін біз сіздермен 1-4 ойындарына жолдамалатын тағы бір команданы анықтайтын боламыз. Ал бүгін сіздердің көгілдір экрандарыңызда ширек финалға жолдама үшін Сұңқар мен Веселый ребята арасында қызу бақталасы орын алмақ. Бұл ойын қос команда үшін өте маңызды. Өйткені бұл олардың ақтықсындағы алғашқа аяқ алысы. Сұңқар командасы! Бұл команда женіске деген мен-мендігін жасырмайды. 156 сантиметр бұл Сұңқар командасының орташа бойы. Ал салмағы 38,7 келіні құрайды. Құрама сапында 5 футболшы, 3 баскетболшы, сонымен қатар шаңғышы, жеңіл атлетші де бар. Сондай-ақ бір мүшесі шорт-трекпен айналысады. Командамыз бәрі дайын. Алдыда біз енді аудан ішінде, біз бірінші орын алған үшін бізге автотур Астанаға жіберді 3 күндік. Біз соны енді тосып отырмыз. Стимул бар, престиж бар. Қазір жеңімпаз болсақ, тағы да ойлаймыз, соған сенеміз енді. Бүгін де міне қуанышты. Мектепке үстел теннисін беріп атқанда, ол да бір сыйлық. Командамыздың көңіл күйі жақсы. Бапкерлеріміз күнде жеңіске деп жігерлендіреді. Көңілді балалар командасы. Веселый ребята командасының орташа бойы 150 сантиметр. Балалардың орташа салмағы 42,2 келі. Команданың біраз мүшесі шаңғы спортына бет бұрған. Біздің алаңда оларға деген ағылпа қар жоқ, бірақ ептілік пен төзімділікті олар сайыста көрсете алады. Команда бапкер мен капитаны ойын алдында былай деді. Я думаю, то, что мы хорошо подготовились, потому что біз жақсы дайындықпен келдік. Өзімізді әрдайым жеңіске жігерлендірдік. Дегенменде бұның барлығы ойын. Мұнда өзімді жақсы жағынан көрсету қажет. Как раз таки возможность показать себя. Ознакомились, причем уже конкурстармен жете таныстық. Тың сайыстарға күнде дайындалдық. Үлкен еңбек атқарды. Команда үшін алып дөңгелек таңсық болып тұр. Бірақ уақыт барлығын көрсетеді. 3 часа проводили на тренировке. Ребята готовились с большим удовольствием и выкладывались на все 100%. Непривычно, наверное, у нас колесо. Действительно, там оно первый раз ребята видят это, да? То есть я не знаю, как они себя там поведут в этом колесе. Ну и, наверное, гигантская гусеница тоже, в принципе, тяжелая для ребят. Ханымдар мен мырзалар, және де кішкентай көрермендер, мен чемпион балалар спорт ойыны басталуда. 1-8 финал. Қатысушы командаларды қарсы алыңыздар. Сұңқар құрамасы. Және де олардың қарсыласы веселый ребята. Соңғы қажетті формалдылықтар қалды. Ал біз сіздермен бірге, әрине бірнеше минуттардан кейін өз бастауын алатын ойынды есте қаларлықтай қызықты болады деп үміттеніп күтеміз. Дәстүрдегідей, бүгінгі ойынға төрелік ететін арбитрлардың тізімін оқи кетейін. Бас төреші Михаил Дедов, алаңдағы төрешілер Мейрамбек Утенов, Ксения Шалькина, Ольга Патошкина, Константин Шалькин. Міне, командалар бір-бірмен қол алысуда. Дәл қазір ширек финалға жолдама үшін талас тартыста басталады. Сонымен командалар дайын, жанкүйерлер орнында. Бүгін чемпион болуға екі команда да лайық. Ал кімнің жеңіске жететін, ол әрине жарыс көрсетеді. Сонымен төрешінің ысқырға естілді, ойын басталды. Міне қараймыз, Сұңқар мен көңілді балалар командаларының ұл-қыздары ойынды бастап кетті. Міне
Уәлихановтар сәл артта қалған секілді. Ал Тимирязев ауданнан келген қызымыз бірінші болып мәре сызығын кесті. Ойын жалғасып жатыр. Не тамашылаймыз енді. Алтыншы және сегізінші номердегі ойыншыларымыз. Сұңқар командасының қызы мен көңілді балалар командасының қызы екеуі. Міндеттер мінсіз орындады. Жетінші және жетінші номердегі ойынша Сұңқар командасының қызы дәл тигізді. Көңілді балаларда мүлт кеткен жоқ және де орталарына оралды. Тамашылаймыз бізде 9-шы номердегі ойыншымыз 9-бен шықты. Әттең көңілді балалар асыққан секілді. Тиген жоқ, ал Сұңқар командасы ойдағыдай өтіп шықты. Міне тамашылаймыз, сүрінді 12-ші номердегі ойыншымыз дегенмен орнынан тұрып жалғасуда. Міне қолында сақина және де тигізді. Бәркелді секіргішті ұмытып кеткен секілді, артқа секіргішпен секіріп қайту керек. Міне тамашылаймыз, көңілді балалар командасының 10-ші номердегі ойыншысы қолында сәл қобалжуда. Дегенмен дәл тигізді және артқа секіргішпен қайтады. Тамашалаймыз. Міне жаттықтырушылар да өздерінің балаларына қолғабыс көрсетуде. Ал Сұңқар командасы қарқын қосып міне алда келді. Алда келеді міне тағы бір мәрте. Кезекті туннельден өткен балаларымыз 5-ші және де 1-ші номердегі капитан Әлібек. Бәрекелді капитан, капитан атына заты сай екенін дәлелдеді және де дәл тигізді. Де тамашылаймыз, сайы шарықтау шегіне келіп жеткен секілді. Қазір міне 3-ші және 4-ші номердегі ойынша кім? Әттең Сұңқар да. Сұңқар командасы деген жоқ, бірақ алғашқы болып оралды. Сонымен Сұңқар 1-ші. Сонымен құрметті көрермен, қазір менің жанымда жеңіске жеткен Сұңқар құрама командасының ойыншысы рахат ойын алып өтті. Жақсы, біз бүгін жеңеміз. Біздің команда ең мықты. Сонымен ең қиын қай жері болды, қиын сәті? Мешок. Қалай өттіңдер мешок? Бүгін жеңеміз бе? Е! Кім чемпион? Мен чемпион! Сұңқар мен көңілді бала арасындағы бірінші кезеңнің сайысы аяқталды. Сұңқар командасы көп қателіктер жіберіп, бірінші кезеңде ұтылып қалды. Есеп 3-1, көңілді балалар алды. Сонымен мәре сызығын сұңқарлықтар бірінші болып кетсе де жеңіске көңілді балалар жетті. Ал біз жалғастырамыз. Біз қарсыласарымызды тізе бүктіру қажетпіз. Өйткені біріміз барлығымыз үшін, барлығымыз біріміз үшін. Біз командамен скакалкалда 40 рет секіргенбіз. Жалпы секіргіште қыздар жақсы секіреді. Өйткені олдар көбіне футболға ден қойған. На скакалке прыгать девочкам это легче, потому что они иногда занимаются скакалкой, а мы играем в футбол, мальчики. По моему мнению, менің ойымша қыздар скакалкада жақсы секіреді. Өйткені олар бала кезінен ойнайды. Дайындықта минутына қанша рет секіре алатынымызды көргенбіз. Онда 60-тан асырдық. Мы тренировались, пробовали, сколько мы напрыгаем за минуту, сколько у нас будет прыжков. И мы прыгали больше 60 раз. Сонымен біз жалғастырамыз ойын қыза түскен секілді кезек 2-ші сайыста. Сонымен 2-ші сайыс, ортада көңілді балалар мен Сұңқар командалары. Уәлиханов және Тимирязев ауданының оқушылары. Бұл жерде балаларға секіргіште секіру керек. Міне алғашқы қатені сұңқарлықтар жіберді. Көңілді балаларда қайта-қайта аяқтары арқанға оралып қалуда. Дегенмен жалғастырамыз. Бұл жерде бір қателік жіберсе санақ басынан басталады.
Не ғырлым көп секірсе, сол ғырлым ұпайларда көп болады. Не сұңқарлықтармен көңілді балалар екеуі де қателік жіберді, екеуі де яғни ойынды санақты қайтадан бастайды. Бірге тамашыламыз, мұне тағы бір рет сұңқарлықтар қате жіберді. Аспандар жігіттер, жігіттер сәл асығыстан құлда. Әне ойын жалғасуда. Қыздар қауымы секірсе, ойын аяқталды. Екінші кезен аяқталды, женіске көңілді балалар жетті. Жалпы пай саны 6-2, көңілді балалар алды. Сонымен 6-2, бұл жолы да көңілді балалар женіске жетті. Бүгінгі сайысқа жанкер болып келіп отырған халықтың қарасы қалың. Қазір менің жанымда Ғалия ханым отыр. Ғалия ханым, саламатсыз ба? Бүгін кім үшін келіп отырсыз? Сәлеметсіз бе. Мен бүгін «Я чемпион» атты спорт, балалар спорт ойына қатысып отырмын. Спорт өте қызықты, көңілді өтіп жатыр. Әр кезден қиын болғанымен балалар өз күш жігерлерін көрсетіп жатыр. Мен Сұңқар атты топты қолдаймын. Сұңқар алға! Бір қарағанда жай ғана дөңгелек, еш қиындығы жоқ секілді, бірақ ішінде тұрып жүгіру қиынның қиыны. Сонымен бірге тамашалайық. Сонымен төрешінің ысқырығы естілді. Ойынды командалардың капитандары бастады. Міне қызық, көңілді балалар командасының ойыншысы өзі аунап барып дөңгелегін жеткізді. Ал артқа осындай самокатпен жетуге тура келеді. Міне байқаймыз, екі қызымыз, үшінші және де сегізінші нөмірдегі ойыншылар. Қазір байқаймыз, Сұңқар командасы жоқ, көңілді балалар командасы алға шыққан секілді. Қызымыз айналып барып құлап қалды, дегенмен ойын жалғасуда. Тұру керек, артта қара ойыншылар шықты. Дегенмен Сұңқар командасы жетер емес. Не байқаймыз, 4-ші нөмірдегі ойыншымыз кішкене қыдырып қалған секілді. Ол кезде 6-ші нөмірдегі көңілді балалар командасының ойыншысы артқа абыроймен жетті. Не байқаймыз, Сұңқар командасы әлі артта келеді. Ал көңілді балалар тағы алға шықты. Міне байқаймыз, 8-ші нөмірдегі ойыншымыз болды. Сүрінді, міне Сұңқарды құлады дегенмен ойыншылар орнынан тұрып, кезекті ойыншылар ойын тізгінін алып, ойынды жалғастыруда. Тамашалайық, көңілді балалар командасының ойыншысы ойдағыдай жетті. Арқада ойдағыдай қайтты, ойын жалғасуда. Ал сұңқарлықтар сәл кішкене артта келеді. Асықпайды балалар.
бүгін көңілді балалардың асыға алшысы түскен секілді міне аяғын нық басып қызымыз мәре сызығын кесті. Ал сұңғарлықтар тағы да құлады, тағы да сүрінді дегенмен келесі ойыншы ойында жалғастыруда. 10-ші нөмірдегі көңілді балалар командасының ойыншысы міне артқа осындай тамаша самокатпен қайтуда. Ойнымыз шарттау шегіне келіп жеткен секілді. Тамашалай жалпиерлер қолдауын аямай жатыр. Міне тағы да көңілді балалар аяқтарын нық басып дөңгелекті діттеген жеріне жеткізді. Қазір сұңқарлықтар артта келеді. Дегенмен ойын аяқталған жоқ, әлі бәрі де алда. Кез келген адам шалыс басып сүрінуі мүмкін. Міне тамашалаймыз. Сонымен соңғы ойыншылардың бірі 4-ші нөмірдегі көңілді балалар командасының ойыншысы самокатпен жетіп артқа дөңгелекпен қайтуы тиіс. Сұңқарлықтар қалыс қалмайды. Міне тамашалайық 4-ші нөмірдегі көңілді балалар ойыншысы. Ол да өзінің міндетін мінсіз орындап бірінші гол бойында аяқтады. Құрметті көрермендер, біз жалғастырамыз. Міне сұңқар командасы кейбіреулері көзіне жас алған секілді. Дегенмен бұл ойын жеңеміз ба? Иә! Yeah! Біздің девиз ұран! Үшінші кезең аяқталды. Үшінші кезеңде жеңіске көңілді балалар жеңіске жетті. Есеп 9-3. Сонымен осы жолы да ұпайды өз қанжығаларына көңілді балалар еншіледі. Ал біз жалғастырамыз, кезек келесі сайыста. Біздің капитанымыз Мұханов Әлібек. Ол өте белсенді, әрі жақсы бала. Ол шаңғы, жеңіл және ауыр атлетикамен айналысады. Тяжелая атлетика тоже. Футбол тоже играет. Он веселый, да, храбрый. Әрдайым көңілді. Команда мүшелеріне көмектеседі. Біз оның жеңісіне сеніміз. Один за всех и все за одного. Капитанымыз Шаройка Антон. Оның жеңіске жетесіне сеніңдіңіз. Біздің үмітіміз ақтайды. Ол өте мықты. Спортпен шұғылданады. Біз одан тек жеңісті күтеміз. Оған сенеміз. Мы верим в победу. Мы лучшие, мы сильные. Мы победим. Капитанның жеңілісі тұтас бір команданың жеңілісі, сондықтан бұл жерге нағыз жүректі жігіттер жиналады. Олай болса, іске сәт! Сонымен ойын басталды және де бүгінгі саңлақтармен таныс болыңыздар. Және де бірінші болып сұңқарлық Әлібек қарсыласын жерге түсірді. Жалғастырамыз міне. Табыр мәрте Әлібек шыдас бермейді. Қарсыласын табыр мәрте жерге құлатты. Бұл кезекті ұпай және де бұл жердегі бәсекеде көңілді балалар командасының ойыншысы қарулы жерде қалса да өзі тұғырда түсті. Осымен ойын аяқталды. Бұл тез аяқталған ойындардың бірі болып табылады. Сонымен міне сұңқар командасының қуанышында шек жоқ. Жеңімпаз Әлібек, қарсы алыңыздар. Әлібек, қалай өтті жекпе-жек? Қиын болды ма? Иә, қиын болды. Тек қана жеңдім мен. Ненің арқасында жеңдің?
Аргарай жеңеміз ба? Кім чемпион? Төртінші кезең батырлар сайысы аяқталды. Бұл кезеңде Сұңқар командасының капитаны мықты болды. Және жалпы ұпай санымен 10-6 көңілді балалар алды. Сонымен осы жолы Сұңқар командасының капитаны Әлібек жеңіске жетті. Бұл оларға керек ұпай. Біз финалдық сында жеңіске жетуге тырысамыз. Өйткені біз мықтымыз. Сол себепті жүлделі орын алуға тырысамыз. Попытаемся занять призовые места. Сейчас у нас финальная эстафета. Қазір ақтық сын болады. Онда қарсыласты тізе бүктіруге тырысамыз. Өйткені есеп айырмасы қысқа, қуып жетуге болады. 1-2 мы сможем догнать их по очкам. Капитандар сайысы аяқталып, командалар біраз тынығып алды. Олай болса, шешуші әлі соңғы сайысты бастаймыз. Командалар сақадай сай, финалды ойын. Сонымен ойын басталды, міне тамашалайық. Қос команданың капитандары бірдей келеді. Әлібек пен Антон. Антон қазір алға шықты. Яғни, ай, Әлібек сүрінді осы жерден. Тағы бір мәрте сүрінді. Ал Антон ортасына ойдағыдай жетті. Ойын жалғасуда, міне көңілді балалар командасының үшінші нөмірлі ойыншысы. Әдемі өтті, аунап. Қорапты айналып, арқа сәтті қайтып келеді. Ал үшінші нөмірдегі Сұңқар командасының ойыншысы да жаман емес. Жақсы әдемі ойын өрнегін көрсетті. Міне. Дегенмен оның ойыны сұңқарлықтарға ештеңе берген емес. Сұңқарлықтар әзірге артта келеді. Дегенмен бұл ойынның басы ғана, сайыстың басы ғана, сондықтан бәрі алда. Үмітті үздек, міне, Сұңқар команды 8-ші нөмірдегі ойыншысы тағы бір мәрте қатты сүрінді. Дегенмен орнынан тұрып ойынды жалғастыруда. Ал 8-ші нөмірдегі көңілді балалар командасының ойыншысы міне аунап, қорапты айналып қайтып бара жатыр. Және де сүрінген жоқ, ол өте жақсы. Көңілді балалар командасы алға ұзап кеткен секілді. Міне 9-ші нөмірдегі ойыншының қарқыны жаман емес. Және де артқа осы қарқтың ішіне кіріп қайту керек. Ал Сұңқар командасының 4-ші нөмірдегі ойыншысы нағыз жанашыр. Міне жер айят деген ай олда сүрінді дегенмен оралды ортасына. Ойын жалғасып жатыр дегенмен уақыт аз командаларда, сондықтан жеңіске жеткені жеңді, жеңілгені өкінішке қарай үйге қайтады. Міне 10-ші нөмірдегі көңілді балалар командасының ойыншысы қарқыны жаман емес. Қорапты айналып, бір аунап барып, бір мәрте айналып қапқа кіріп не секіріп келе жатыр. Ал командасы оны қарсы алуға дайын. Және де міне тамашалаймыз соңғы ойыншылардың бірі. Ойын тізгіні 2-ші ойыншы да көңілді балалар алда келеді. Ал Сұңқар командасы әзірге артта. Дегенмен үміттері үзілген жоқ. Бұл жерде де жеңіске жетуге болады. Әркімде қателесуі мүмкін. 5-ші нөмірдегі көңілді балалар командасының ойыншысы қорапты айналып аунап. Ал 12-ші нөмірдегі Сұңқар командасының ойыншысы қыз бала. Міне әдемі ойын өрнегін көрсетіп жатыр. 11-ші нөмірдегі ойыншы ойын тізгін өз қолын алып міне шауып келеді. Сәттілік. Ал міне
көңілді балалар командасының ойыншысы сәл сүрінде жаздады. Бұл соңы ойыншы және де тамашалаймыз барлығы қарсы алуда. Сонымен көңілді балалар тағы да бірінші. Ал Сұңқар командасының соңы ойыншысы екінші нөмірдегі баламыз міне аунап, қораптайын алып. Асықса да енді еш нәтиже жоқ дегенмен соңына дейін жетті. Төрешіңіз қойын. Құрмет көрімдер, қазір менің жанымда Сұңқар командасының бас бапкері Абылай ағамыз тұр. Абылай аға, балаларыңыз сәл кішкене көңілдері түсіп қалған секілді. Неге жеңілдіңіздер? Қалай болды? Былайша айтқанда, біз жеңілген жоқпыз. Біз нақты міне жарысқа келдік. Осы облыста қатысып отырмыз. Біз уақытта, осы уақытта біз чемпионбыз. Бірақ бүгін сайыста кішкене енді айтады ғой мына перегорел деген. Кішкене сайысты көріп, мынандай көрермендер осы көмектесіп отыр. Телевидение, соған кішкене балалардың былай енді жетелмей қалды бір екі сайыста. Бірақ мына веселый ребята командаға алдағы сәттілік тілейміз. Ендігі жылы біз ойлаймыз, келіп тағы жеңіске жетеміз. Енді бәрі де болады, спортта жеңілетін де болады, жеңімпаз да болады. Бірақ біз осында келдік, біз чемпионбыз. Ал бұл бүгінгі ойынның шағын ғана қорытынды шолуы. Сұңқар командасының тістеніп тұрып қарсылық көрсеткеніне қарамастан, веселый ребята кездесуді өз пайдаларына шешті. Ал үздік ойыншының марапатын Жанель Тасболатова иеленді. Сұңқар мен көңілді бала арасындағы жарыс аяқталды. 13-7 есебімен көңілді балалар жеңіске жетті. 13-7 көңілді балалар командасы ойынды жалғастырады, ал Сұңқар командасы өкінішке қарай үйлеріне қайтады. Мен чемпион, біргеміз бәріміз. Мен чемпион, іргелі еліміз. Мен чемпион.
қарсыластарымызға тек жеңіс тілеймін. Және де біз бірінші орынға таласамыз. Мүмкін жеңімпаз болып қалармыз деген келеді.